Бүгінгі таңда тәрбиелі отбасындағы сәби және оның анасын ескермегенде әрбір Қазақстан азаматы бір рет болсын соттасып көрген. Айталық, ата-анасының арасындағы ұрысқа куә болған, немесе сот процесіне маман, я болмаса қызметкер ретінде қатысқан. Статистикалық мәліметке жүгінсек, Қазақстан соты даулы істерге толы. Азаматтық құқықтық даулар жүктемесі қалыпты жағдайдан әлдеқайда көбірек болып келеді. Және осы дауларды шешетін маман саны жеткіліксіз. Осы себепті дау және айыптарды альтернативті түрде реттеу жүйесін дамыту қажеттілігі туындап отыр. Вообще закон об арбитраже. Арбитраждық сот немесе төрелік сот туралы заң 2004 жылы талқыланып қабылданған болатын. Аталмыш заңның әрекет күшіне енгеніне содан бері міне 8 жыл уақыт өтті. Алайда арбитраждық және төрелік соттың бүгінде аясы тар болып келеді. Мәселен, аталмыш сот тек қана келісім азаматтық заңға сүйенген қатынасты ғана реттей алады. Сондықтан біз мәжілістің қарауына ұсынған жобада осы соттың қызметін кеңейтуді ұсынып жатырмыз. Айталық, тек қана келісім азаматтық заңға сүйенген қатынастарды ғана емес, арбитраждық сотпен қаралатын түрлі сипаттағы дауларды шешетіндей күште болса деген ұсынысымыз бар. Біз өз тарапымыздан аталмыш заңнамаға төмендегідей өзгерістер енгізуді қалаймыз. Атап айтсақ, арбитраждық және төрелік сотта келісім азаматтық заңға сүйенген қатынастарды ғана емес, жалпы азаматтардың арасындағы құқықтық қатынастарды реттейтін заңнама болса. Мәселен, айталық, 2010 жылы жалпы республика бойынша 700 мың іс қаралған. Оның 75-ке жуығы өндіріссіздеу, яғни қандай болса да азаматтық заңға сүйенген қатынастар. Ал 2011 жылы 500-дей іс қаралған. Оның 74%-ы тағы да осындай мәселеге келіп тіркелген. Біздің соттарымыз осындай азаматтық дау-дамайларды шешу жұмысымен айналысуда. Сондықтан біз оларға көмектесіп, жұмыстарын жеңілдетуіміз қажет. Шет елдердің көпшілігінде аралық сот ретінде төрелік сот саналады. Ол бір елде кәсіпкерлікке қатысты мәселелерді шешсе, атап айтсақ, кәсіпкерлер арасындағы қызметте болатын дау-дамайлар, ал басқа елде шаруашылық мәселелерді шешеді. Ал біздің мемлекетімізде екі институт бар, және олар әртүрлі құзырға ие. Егер тараптардың біреуі Қазақстан Республикасының резиденті емес болып табылса, осы төрелік сотқа жеке тұлғалар мен коммерциялық және басқа ұйымдардың арасындағы келісім шарттарының азаматтық құқықты шешетін шешімдері жіберіледі. Ол үшін екі жақ төрелік сотта келісімге отыру керек. Сонда ғана бір немесе бірнеше әділқазыдан тұратын сот құруға болады. Сонымен қатар аралық сотты міндетті түрде келісім болған жағдайда нақты дауды шешу үшін жинауға болады. Сонымен қатар заңды тұлғалардан, қоғамдардан және одақтастықтардан тұратын аралық соттар да бар. Бірақ бұл жерде азаматтыққа қатысты сұрақ туындамайды. Аталмыш соттың шешімі мемлекеттік соттың шешіміндегідей күші бар. Мемлекеттік сот сияқты орындалғанмен бұл жерде шағым жасап немесе оны өзгерте алмайды. Вообще, конечно, деятельность любого... Әрине, кез келген мемлекеттік құрылым, оның ішінде ең алдымен сот қызметі, ол ең бірінші конституция нормаларымен реттеледі. Содан соң барып қана өз қызметіне кіріседі. Елімізде аралық соттар туралы заң және халықаралық коммерциялық төрелік туралы заң бар. Олар сот жүйесі және судьялардың мәртебесін қорғау мақсатында елімізде 2004 жылдан бері іске асып келеді. Бұдан бері кодекстер табиғи басқа заң актілерінің қылмыстық азаматтық іс жүргізу кодексі және іс жүргізу процесін қылмыстық іс жүргізу сот жүйесінің қызметімен реттеледі. Бұл қызметтер төрелік сотта да, бұл аралық сотта да, жалпы сот ісін жүргізу соттарында да осы жүйемен жүргізіледі. Вообще в целом судебной системы. Будь это арбитраж, будь это третейский суд, будь это суды общей юрисдикции.
Қазақстан Республикасының аралық және төрелік сотындағы заң және актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізу қажет. Ол өз кезегінде арбитраждық және аралық соттың дамуына негіз болу керек. Мынау Әділет министрлігінің ұсыныстарының бірі. Аралық сот қалыпты сот жағдайына айналу үшін ұзақ әрі қиын, біраз уақытты талап етеді. Аралық сот әртүрлі бөлшектерден тұрады. Ықшамда басқаша айтар болсақ, заңда былай делінген: аралық сот шешіміне қарсы болған тарап істің заңсыздығын айқындайтын айғақ таба алса, онда аралық сотқа қарсы шағым жасалады. Бірақ бұл шешім істі қарастыру процесіне қарсы келеді. Қарсы тараптар алдымен аралық сот келісіміне шартқа отырып, содан соң ғана істі қарастыра алады. Для информирования населения Тұрғындар туралы нақты дерек берулер үшін Әділет министрлігіне аралық соттар туралы заң шеңберіне егерілген біздің заң жобамыздың үнемі жұмыс істейтін аралық соттарға сәйкес өз судьяларының тізімінің хабарлары болатын норманы енгізілуі ұсынылады. Одан бөлек барлық мәліметті бұқаралық ақпарат құралдарына орналастыру керек. Атап айтатын болсақ, өз судьяларының тізімі туралы аралық соттың жұмысының регламенті, сонымен қатар мәліметті орналастыру керек. Әділет министрлігінің көзқарасынша, осындай норманы жүзеге асыру талғаулы дауларды шешудің институты жайлы әрбір тұрғынның хабарының болуын жоғарылатуға мүмкіндік береді. Әділет министрлігі аралық сот құзырын кеңейтуді ұсынуда. Сонымен қатар жоба авторлары аралық сотты мемлекеттік мекемелер, табиғи монополиялар және субъектілер пайдасын көздейтін дау-жанжалдарға араласуға рұқсат беруді жөн деп санайды. Әділет министрлігі осы аспектіде институт құзырлығын кеңейтуді ұсынады. Сонымен бірге денсаулық пен дербес өмір құпиясына қатысты мәселелерге және мүлік дауларына араласуға құқық бермеуін талап етеді. Осы себепті халықаралық коммерциялық төрелік сот туралы заңының атын қысқарту қажеттілігі туындайды. Себебі коммерциялық сөзі мүлікке қатысты айтылады. Сонымен қатар жоба жетекшілері аталмыш заң жобасына көптеген өзгерістер мен толықтырулар енгізуді ұсынып отыр. Дау-жанжал мәдениетінің дамуы процесі негізіне коллекторлы агенттіктерде туындайды. Коллекторлар қызметі қандай да бір заң жүзімен реттелмейді. Коллекторское агентство – это организация, которая занимается взысканием задолженности. Коллекторлық агенттік бұл берешектіктердің қарызын төлетумен шұғылданатын ұйым. Әдетте берешектерден қарызынды өндіріп алу екі жолмен жүзеге асады. Сот арқылы және соттан тыс. Коллектор агенттіктері соттан тыс берешек адамның өз еркімен өтуі бойынша іске асады. Дәл қазір коллектор агенттіктері арқылы банктық қызметтегі кең қолдануларға ие болып отыр. Банктер коллекторлық агенттіктердің қызметіне көп жүгінеді. Айта кету керек, коллекторлық агенттіктердің институты осыдан 40 жыл бұрын ақш-та пайда болды және одан кейін әртүрлі елдерде жұмыс істей бастады. 40 лет назад в США, после этого он распространился в разные страны. Қазақстанда мұндай қызмет түрі пайда болғанына көп болмаса да, ол тұрақты түрде пайдаланылып келеді. Қазіргі таңда елімізде қарқынды түрде 7 коллекторлы агенттіктер және қарызды параллельді жинайтын әртүрлі заңды компаниялар жұмыс істеуде. Бақылаусыздық келесі мәселелерге алып келеді. Атап айтсақ, қызметшіге біліктілік талаптарының болмауы. Кей кездері бұрын сотталған адамдар коллектор қызметін атқаруда. Персоналды шағым түсіру кезінде бағалау механизмінің болмауы қарызын өтемегендердің құқығының жиі бұзылуына алып келеді. Опыт международный именно Халықаралық коллектор агенттіктердің жоспарындағы тәжірибе барысында біраз сұрақтар туындайды. Және олар Әділет министрлігіне емес, сұрақтар банктерге көп қойылып жатады. Бірақ қазір бізде коллектор қызметтерін дамыту бойынша біршама жұмыстар атқарылып жатыр. Шет елдің тәжірибесі біраз уақытта бізге де келеді. Оған әрине уақыт қажет. Және бұл тұжырымдама коллектор агенттіктері бойынша ғана емес, барлық тұжырымдамаларға қолданылатын талаптарға сәйкес келуі керек деп ойлаймын. Онда барлық жағдайлар оң шешім табатын еді. Жоба жетекшілерінің ойынша, мұндай заңды жүзеге асыру арқасында қарызын өтемеген адамдар мен банк мекемелерінің арасындағы жұмысын жеңілдетуге болады.
Ал құқықтық институттарды дамыту программасы әділеттілік жолында дау-жанжалдарды шешуге оң көмегін тигізеді. Әділет министрлігінің пайымдауынша, аталмыш заң мемлекеттік сотқа түсетін жүктемені азайтады және де жоғары құқықтық мәдениет жолында кең қадам жасалады деп пайым жасауда.